Қызыңды Қытайға беруге дайындала бер, қазақ. Тоқаев Назарбаевтың қанішер ұлтқа қарсы ұлт жауы билігі енді Қазақстандағы қамсыз, қарекетсіз қазаққа осындай қара ниетті жоспарларын дайындап отыр. Оны айтсақ, ашық күнде ала бұлт төндіріп, қара бұлт ойнатып, неменеге екі елдің ортасына от жаққалы жүрсің дейтін жалпақ шешей қазақтың сатқындары шыға келеді. Түркістан телеарнасы дейтін Фейсбуктегі бір парақша бізге біреулер арқылы жіберілді. Әлгін оқысақ, Фейсбуктың Түркістан телеарнасы дейтін аккаунтында Қытай Коммунистік партиясы орталық комитетінің тікелей араласуымен және тапсырмасыменен Қытайдың мемлекеттік ұлттық бірінші телеарнасы түсірген 8 сериалдан тұратын қазақтың жігіті мен Қытайдың қызының махаббатын суреттейтін «Менің Алтайым» дейтін сериал туралы үгіт насихат басталып кетіпті. «Менің Алтайым» дейтін бұл сериалды саққұлақ біз әсіресе қазағымыздың мәселесіне бірінші болып жіті назар аударатын біз баяғыдақ назар аударып, оқып, көріп, біліп қойып, бұның арғы жағындағы зұлымдықты білген де болатынбыз. Содан ол туралы қазақ тілді әлеуметтік желіде дабыл қағайықта дедік. Өзіміздің ата жұрттың топтарында «Менің Алтайымның» сериал фильмін, «Менің Алтайым» сериал фильмінің мұқабасының суретін де тағы басқасында лақтырып, бұл туралы аз кем сөзде айттық. Біз бұл фильм кәдімгі Қытайдың Қытай жаулап алған қазақ жеріндегі шарасыз отырған бейшара 3 миллионда 5 миллион қазағына бағытталған ұлттық мәжбүрлі зорлықты ассимиляциясының бір көрінісі деп қана бағалаған болатынбыз. Себебі бүйтіп Қытайдың қызы мен қазақтың жігітін некелендіріп, оны Қытайдың бірінші телеарнасында үгіттеу деген ол сөздің шыны 16-17 жылдан бергі жай оқиғаның біреуі болады. Тіпті біздің етіміз үйреніп кеткен болады. Қытай енді ол қазағыңды кәдімгі мал базардан малды сатып алып, қасапханаға апарып, қанын сорғалатып отырып, бауыздап сойғандай, ол қазағыңның жас жігіттерін, қыздарын 16, 17, 18 жылдан бері геноцидке ұшыратып жатқан. Денсаулығы жақсылары, қан типі тағы басқа көрсеткіштері дәл келетіндері Қытайдың шал-шауқан кемпір-кешектеріне ішкі ағза ретінде сойысқа бауыр бүйрегі кетсе, бұлайғы жұмысқа жарамдысы немесе қазірше бауыр бүйрегі керек еместері сол Шығыс Түркістанның, яғни Шыңжаңның өзінде немесе сол іле Алтай Тарбағатайда немесе арғы ішкі Қытайда кәдімгі құлдың есебіндегі жұмысқа жегілуге жіберіліп жатқан болады. Біздің 17 жылдан бері айналысып, анығы 16 жылдан бері айналысып, Қытайдағы қазақтарға ойбай геноцид болып жатыр деген тақырыбымыздың негізгі түйіні сол еді. Оны енді бұл арада қайталап айтып, бұл тақырыптан әбден запы болған жұрттың жаңа жүйкесін жұқартпай-ақ қояйық. Қырғынды, қанды, өлімді, зорлықты, түрмені, сұрақсыз, сотсыз, прокуратураның қатысуынсыз және адвокатсыз сен бәлен жылға сотталдың деп бір қысық көз Қытай келіп сыртыңнан соттың үкімін оқи салатын бұндай зұлымдықты біз бүкіл дүние жүзіне әшкерледік. Кімнің қай жерде қандай туысы, кімнің күйеу, кімнің әйел, кімнің баласы, кімнің ағасы, кімнің немере ағасы, кімнің жаңа қандай туысы, қандай себеппен, қандай жерде, қандай уақытта, қандай жаламен, қанша жылға сотталды деген ақпарат осы біз арқылы, ата жұрт арқылы бүкіл дүние жүзіне жеткен. Қытайға сол арқылы санкциялар салынған. Оның қасында әшейін Қытайдың қызы қазақтың жігітіне тиіп, мақабат, сақабат болып, бірінің аузын бірі жалаған деген, оның қасында әшейін тойға барғандай ғой деп ойлауға болар еді. Бірақ
Біз осыны Қытайдың кәдімгі ұлттық ассимиляциясының, яғни ол жерде өзінің 77 әкесінің, 77 ата бабасының кіндік қаны төгілген, күлі төгілген, ата қонысында отырған сол Іле, Алтай, Тарбағатай, Буратал, Баркол, Мори, Санжы, Тақия, Жыңғылдының қазақтарын сол өз жерінде Қытайға ассимиляциялауға бағытталған жоспар десек, жоспардың әкесі алдымызда екен. Енді соны жаңағы Түркістан телеарнасы жерден жеті қоян тапқандай, өлген 77-ші әкесі тіріліп келгендей жарнамалап жатыр екен. Ойбай, менің Алтайым деген фильм Қытайдың ұлттық телеарнасының онлайн платформасында 10 миллион адам көріліпті. Ойбай, бұл фильмді түсіру үшін Қытайдың қыздары қазақша үйреніпті. Қазақ тілінің мәртебесі аса қапты. Ойбай, Қытайлар деген міне қазақтармен сондай тату екен, тәтті екен деген ұғымды енді біздің Қытай жаулап алған жердегі, Қытай жаулап алған қазақ жеріндегі бауырларымызды мына зұлым Қытайлар қырғынға ұшыратып жатыр екен деген түсінік енді саналарына кірген қазақтың санасын жуып, сабындап жуып. Енді міне Қытай саған қызым береді. Енді сен де Қытайға қызыңды бер, қарсы құда бол. Сөйтіп жаңағы бақашаянды бірге жеп, бақашаянның сорпасын бірге ішіп отырыңдар деген әңгіме. Енді осыны Қазақстанның Түркістан телеарнасының әлеуметтік желідегі парақшасы арқылы үгіттеп жатыр. Біткен жерің осы қазақ. Бұл негізі Тоқаевтың да жоспары. Оған қазақтың жігіті Қытайдан қыз алама, жоқ қазақтың қызы Қытайға тиеме бір тиын. Енді Қытайды жағымды, сүйкімді қылып образдаудың басы басталды. Ане бір машама бір мультфильм бар еді ғой. Орыстың жасаған мультфильмі. Ана бір дәу аю болады, оның бір бағып алған ба, бір құрттай қызы болады, ол орыс қыз. Ол орыс қыз өмір сол орыстың ұлттық жаңағы киімдерін киеді, орыстың сусынын ішеді. Қысқасы сәбеттік орыстық қандай факторлар бар, әлгі фильмде соның бәрін көрсетеді. Бірақ ол жерде жаңағы аю бар. Ол аю сабырлы, ол аю ақылды, ол аю құтқарғыш, ол аю мейірімді, ол жаңағы ана. Ол жаңағы тентек қыздың анасы. Сол арқылы аюды сондай бір кемеңгер, сондай бір мейірімді образдау. Бұл орыстардың жаңағы орыс аюы дейтін өздерінің имиджін өзгерту үшін жасаған дүниесі еді. Баладан бастап, яғни орысты зұлым, жауыз, дөрекі, топас, жаңа қыс бойы жаңағы табанын жалап жататын аю дейтін мына сана қалыптасып қалған, және батыстық шығармаларда, батыстық киноларда, батыстық кітаптарда орыстарды әбден сондай арақкеш, алқаш, қызы жезөкше, ұлы арсыз, қанішер, тобыр, топас, жаңағы дүлей, сәбеттің бір дүниеде құрқымға кеткен ел деген бір образын батыста қалыптастырып қойды. Батыста сен орыспын десең, ел мүсіркейді қысқасы. Мүсіркейді былайша айтқанда. Енді ана мына өтіп кеткен көзқарасы қалыптасқан қауымға біз амал жоқ, өзгерте алмаймыз. Енді жас қауымды деп балаларға мультфильм арқылы сол жас буынның санасын орысқа көрсетпек. Орыстың халықарада символы болып қалыптасып қалған аюды жағымды, білімді бір ана қылып көрсетпек. Міне, Қытайда сондай. Қытайда да анау панда, мысық аю дейді ғой жаңа, панда. Панда дипломатиясы деген сөз бар. Мысық аю дейтін зат Қытайлар неге ойлап тапты? Болмаса ол анау оңтүстік Қытайдың Сычуанның бір провинциясында, тауда өз тұқымы құрайын деп қалған бір өзі бір сондай жұмсақ, жаңағы бойкүйез, қарекеті де қағылез емес, орбан-қорбан еткен, бірақ жаңағы бір таңғажайып мақұлық болатын. Енді бұлар сол мысық аюды Қытайдың драконның, яғни айдағардың орнына бастырғысы келді. Сөйтіп 80 жылдардың соңында Қытайда Дэн Сяопин дейтін сұмырай қанішер коммунист
Қытай мен батыстың ортасын жақсарту үшін мау заманнан қалған батыспен дұшпандасатын, батыспен жамандасатын сол бір қатал саяси дипломатиялық форманы дұрыстау үшін енді олар жаңағы аузынан от шашқан, ап деп жұтып алатын дракон, яғни аждахар, қазақша айтсақ айдағар образды Қытайды енді панда қылып суреттейтін болды. Әшейін шөп жейді. Нені жейді? Бамбуктың жапырағын жеп отырады, екі аяғын алдына алған, сондай сүйкімді бір қонжық. Қонжық дегенде мына аю емес, ол мысық аю, панда. Жаңағы оның сорты бөлек, нәсілі бөлек, ол сондай. Ол енді оның мультфильмдері жасалады. Ана кунг-фу панда деген мультфильмді көр. Кунг-фу панда, аздап тентектеу, бірақ қандай мейірімді, жүрегі жұмсақ панданың образы қалыптасады. Енді бүкіл ел Қытайды, бүкіл анау Еуропа, анау бәленбай ғасыр бұрын біздің жаңа қазақ ертегілеріндегі анау жеті басты аждахар дейтін, ап деп жұтып алатын бір тайпа елдің жаңағы жылына бір қызыңды бересің, жаңағы жылына бәлен қой түген жігітіңді жұтамын дейтін айдахар, ертөстік семсерін серт ұстап айдахардың аузынан кіріп құйрығына дейін тіліп шығыпты дегендегі айдахар кім? Қытай ғой. Бүкіл халықтың ертегісінде, санасында, түп санасында, мына миыңның қабат миыңның ішкі жағында миыңда Қытайды жауыз зұлым деп ата-бабаларымыз сіңдіріп қойған. Оны біздің ата-бабамыз емес, бүкіл осы Қытайдан қорлық көрген, зорлық көрген, тарихтан бері осы Қытайға жұтылып келген халықтың барлығы сол есте жоқ ескі заманнан бері Қытайды зұлым деп ұрпағына сіңдіріп санасына енгізіп қойған. Енді сол Қытай образын өзгерту үшін панда дипломатиясын ойлап тапты. Оны Дэн Сяопин өзі ойлады ма, өзі де 1,50 метр сантиметр қанішер коммунист еді. Жоқ ақылмандар айтты ма? Қысқасы енді барған жерде Америкаға 1 жұп панда, Англияға 1 жұп панда, Германияға 3 жұп панда деген сияқты бере бастайды. Сөйтіп енді әр пандаға Қытайға цехтар, зауыттар, миллиардтаған долларлар құйыла бастайды. Сөйтіп әлгі айдахар Қытай енді бамбуктың жапырағын жейтін, кісіге зәбірі жоқ, әрі ақылды, жуас, момақан, өз өңіде бүйтіп бір домалақ сүйкімді панда боп шыға келді. Міне идеология қалай? Орыстың аю, жау, зұлым, қанішер, алқаш, арақкеш деген образын орыстар өзгертуге тырысқан сияқты Қытайда дракон, айдахар образын панда арқылы өзгертіп, ол дипломатиясын, яғни батыспен жақындасу дипломатиясын панда дипломатиясы деп атаған сияқты енді Қытайдағы өзінің ата-бабасының жерінде жасап отырған қазақты Қытайлар қырып, жойып, шауып, өлтіріп, міне соңғы кезде өңкей интеллигенцияларды қамап, осы соңғы міне 2023-2024-те енді өңкей интеллигенциялық аузын ашты. Шыңжаң телеарнасының қазақ бөліміндегі жігіттер міне сотталып кетті. Редакция, газет, журналдар бар еді, қызық 40 шақты газет, журналдар. Мықты редакторлар, журналистер, ақындар, жазушылар сотталып кетті. Радиодағы жігіттер сотталып кетті. Енді міне Шыңжаң газеті дейтін Қытай коммунистерінің орган газетіндегі сол қып-қызыл коммунист болып жұмыс істеп жүрген қазақ жігіттердің өзі сотталып кетті. Яғни енді интеллигент зиялыға ауыз салды бұл Қытай. Енді ол жерде қазағыңды әбден жеп, аузын басында қанның бәрін сүртіп жаңағы, сөйтіп ол жерде қазақты міне апаратын жерін апарып, енді ол жерде қазақ жан сақтау үшін Қытаймен үйленуге мәжбүр. Ал ол жерде қазақты кез келген, көзі сығырайған, тісі қисайған, жаңа көшеде жаңа етік жамап, қоқсық теріп, белсебеттің доңғалағын жамап, мотоциклдің бөлшегін жасап жүрген жаман Қытай, ана жерде қанға сәлем бермейтін, кез келген ақсүйек қазақтың жаңағы аузын алақанына салып, әлпештеп, аузына салып бағып отырған тәтті қызын, мына қызыңды бересің дейді екен. 40-тағы 40 қылжың келіп, елдің жаңағы кемалат жасынан енді асқан қызына құдалық сөйлеседі екен, әкесіне тікеген. Бермейм, ойбай, мақабат, сақабат, жастар өзі білет, жоқ. Сен бермесең, сенде ұлттық қазақ радикалшылдығы бар. Қазақтың зор ұлтшылдығы, пан қазақизм бар сенде. Қытайша дахасакы жуи дейді. Ол ресми құжатталған сөз. Деп әгілерді қаматам дейді. Кез келген Қытай бір қоңырау шалса, мынау Ши Цзиньпин құрған
Қытайдың конституциясында жоқ, бірақ конституциядан да арман құқыққа ие тыныштықты, тұрақтылықты сақтау мекемесі дейтін мекеме бар. Бұл мекеме Қытайдың мемлекет құрылымында, заңда жоқ. Ондай мекеме жоқ. Полиция, прокуратура, судья, қарулы армия, қарулы полиция, қарулы армия деп басталатын күш құрылымдардың ішінде жаңағы тұрақтылық сақтау мекемесі жоқ. Бірақ Ши Цзиньпин сондай мекемені құрды. Бұл кезінде Сталин құрған жаңағы құпия полиция, секрет полис сияқты. Солар құрған НКВД-мен бірде. Енді қайтеді, кез келген қазақты тура анау мынауға қаратпай бас салып қалмайды. Әлгі мекеме. Қытайлық НКВД, Қытайша форматтағы НКВД сөйтеді. Кез келген бір қоңырау ана бәленше қызын жаңағы ұлты Қытай болғандықтан бермеді. Бітті, болды. Сұрақ жоқ, қамалып кетеді. Сотталып кетеді. Енді содан қазақтар қайтты. Сол геноцид 16-ның соңы басталып, міне 19-да біраз саябырлап еді. Сол жаңа 18 мен 19-ның ішінде Қытаймен жаппай үйлену басталды. Қайтты. Жаңа қыздар ағасын, көкесін, бауырын әлде қашан сотталып кеткен түрмеден құтқару үшін енді олар өзі сол Қытайға жабысады. Полицияның бастығына, оның ұлына, прокуратура, судьяға. Сөйтіп әлгі әулетінен бір қыз Қытайға тисе, ол әулет жаңа коммунист, қос жүрек емес, қос жүрегіне бір жүрегі Қазақстан дейтін жаңағы жала олда. Сондай емес, мынау бір жүректі нағыз Қытайға берілген адал отбасы екен деп әлгінің түрмедегі ағасы, көкесі, ағасы, бауыры шығатын болған zaman. Тіпті ол Қытайға күйеуге шыққан қыздардың тойын әлеуметтік желіде өлтіріп тұрып насихаттап, оны 100 миллиондаған адам көретін қылған. Яғни ол аккаунт кім телефонын ашса, соның телефонынан TikTokта, WeChatте бірінші шығатын болған. Ал бұл үгіт насихаттың бәрі қайдан кеп жатыр? Қытайдың ұлттық істер комитетінен кеп жатыр. Иә, сөйтіп біз 17, тіпті 20-шы жылға дейін әлеуметтік желде Қытайға, бір кексе Қытайға, шашы жоқ Қытайға, жаңағы әбден 40-тың 40 жылынан өтіп кеткен Қытайға тиіп қор болған қазақтың үлжіп тұрған қыздарының видеосын көріп, жүрегіміз қан жылап еді. Ол кезде мәжбүрлікпен тиген. Енді Қытай Қазақстанға ауыз салмақ. Неге? Ана жақта қазақтың бас көтеретінін соттап болды. Зәресін ұшырып болды. Жүрегін алып болды. Енді ол жердегі қазақ Қытайға қарсы иммунитеттен айырылып болды. Жүрегі толған үрей, жан сақтау керек. Бұл адамның табиғи инстинкті. Енді қайтеді? Енді алдыдағы Қазақстанға ауыз салу керек. Бас салып Қазақстанда бір қазақтың қызымен Қытайды үйлендірсе, ол тым тұтқиылдау сияқты. Сонымен енді менің Алтайым дейді. Атаңның басына сенің Алтайың. Ол Алтайды 4-ке бөліп жаулап алды. Біреусі Монғолияға тән, біреусі Ресейге тән, біреу Қазақстанға тән, біреу Қытайға тән болып тұр қазір. Алтайдың тауын тура тортты 4-ке пышақпен кескендей, тортты бөлгендей бөліп, міне қазір 4 мемлекетке бөліп қойды. Неге? Түркінің тамыры жатқан Алтай. Біздің руханиятымыз жатқан Алтай. Енді мына фильмнің аты менің Алтайым екен. Мына зұлымдықты көрдің ба? Менің Алтайым екен. Оспан батыр қайдан шығып еді? Алтайдан. Зұқа батыр қайдан шығып еді? Алтайдан. Зұқа батырды буржуаз Қытай атып өлтірді, Оспан батырды коммунист Қытай өлімге кесті, және Үрімжіде атып өлтірді. Енді сол Алтайды Қытай менің Алтайым деп фильміне ат қып қойып отыр. Алтайда кім қалды? Алтайдың қазағы қандай қазақ еді? Сол Оспаннан қалған, Зұқадан қалған 1929 жылы басы ертістің бойына жаңа қара көпірге ілінген, қыранның бойына ілінген Зұқаның рухы қалып еді. 51 жылы Қытай коммунистер Үрімжіде атқан Оспанның рухы Алтайда қалып еді. Жоқ. Ер жақсы түрмеде, ат жақсы кермеде болған заманда сол жақсыларын жалалауға қанша жағымпаз, сатқын, арсыз, тексіз қазақты пайдаланды. Соның бірі Әнуар Жакулин еді. Коммунистерге берілгендігі соншалық Оспан батырды тұтқындауда
еңбек көрсетіп, онысын Қытай коммунистері сайттарында Әнуар Жакулин оспанды тұтқындауда, халықты оспаннан бөлектеуде ерен еңбек сіңіргендіктен мынандай марапаттадық дейтінін 2020 жылы Қытай сайттарынан тауып алып скриндеп 2020 жылы лекциямда сөйлегенім естеріңізде. Иә, сөйтіп асылынан, уызынан, қаймағынан айырылған қара қазақты қалдырып қойды. Сонымен бүгінгі әлгі қаңылтыр кеуделі ақындар көп шығатын, қаңылтыр кеуделі жауы жоқ батырлар шығатын, бейбіт заманның батырлары көп шыққан Алтайды енді Қытай қайтеді, жұтып алмақ. Менің Алтайым деп кино түсіреді. Бір оқпен екі қоян атып, енді ол киносын Қазақстанда жарнамалап жатыр. Енді Алтайдың арғы бетіндегі қазақтың қызын Қытай қалай қорлап алған болса, жігіттің қалай жаңағы мәжбүрлеп түрмеге қамаған болса, ендігі кезек Алтайдың мына бетіне ауыспақшы. Төртке бөлінген торттай болған, тоналып тұттай болған қайран Алтайымның енді қызы да жігіті де Қытайға тортша желінгелі тұр. Жауыз Қытай, айдағар Қытай енді Алтайдың мына бетіне аузын салып, қазақтарға мына киноны көріңдер. Қытай деген міне панда, анау 80 жылы Дэн Сяопиннен қалған панда. Міне Қытайдың қызы саған қатын болады, міне Қытай саған қыз береді, енді сен де қызыңды бер деген әңгімені Қазақстанға айтқалы жатыр. Онсыз да қазір Қазақстанда жұмыс орындарын кім ашып жатыр? Қытай ашып жатыр. Сауда түйіндерін кім сатып алып жатыр? Қытай сатып алып жатыр. Алматыдағы ең маңызды деген жылжымайтын мүліктерді, микрорайондарды районымен кім сатып алып жатыр? Қытай сатып алып жатыр. Ал енді қазақтар қазір арқа жарқа. Өткенде дүние жүзі қазақ қауымдастығының бастығы бар. Кезінде Назарбаевтың көп жаңа тілі салақтаған итінің бірі болған біреу бар. Кім ғой деймін? Зауытбек, Тұрысбек дейтін бір сүмелек бар еді. Сол енді қазақтың жерінде Қытайдың тауарының қамбасын салып жатыр екен. Оған жаңағы дүние жүзі қазақтарының әр жердегі филиал бастығы бар. Бүкіл қазақ қатысып, ойбай, Қытайдың тауары келетін болды. Байытын болдық, жұмысқа қарық болатын болдық деп әлгінің бәрі мәз болып жатыр екен. Міне, енді сен Қытайдың тауарын қамбаңа дейін тығып алсаң, ары қарай өзің не тауар өндіресің? Сенде ештеңе қалмайды. Ал бұл Қытайдың тауарының бәрі қосымша төлем төленген. Ешқашан жаңа қазақстандық тауар өндірушілер онымен бәсекелесе алмайды. Міне, бәсекелесе алмайды. Қытай тауарының неге қалқарада Америка, Еуропаның наразылығын тудырып жатқандығы, мемлекет оларға қосымша төлем төлеп, оны нарықтың заңды құн заңдарының бәрінен арзан қылып қояды. Мысалы, мына жейдені сен мақтасын алып, оны бояп, оның жібін талшық қылып, оны матағып жасатып, одан оны дизайнге жобалатып, одан оны тігіп, ең соңын оның түймесін түйме зауытынан алып, мынаны кәдімгі кие салатын жейде қылып шыққанда, мынаның құны $100 болатын болса, Қытай мынаны нарықта $5 сатады. Мынаның бүкіл құны $100 болса, мынаның енді сен оны кем дегенде нарыққа шығарғанда $120-130 сату керексің ғой, енді жаңағы пайда табу керексің, кем дегенде 20-30%. Мынаны Қытай $5 сатады. Неге? Сенің зауытыңды күйретеді. Артынан келер жылдан бастап сенің зауытың және осыны өндіретін бүкіл зауыт, мына түйме зауыт, тағы басқа зауыт, бояу зауыты, жіп зауыты, жаңа анау мынау бәрі банкрот болып болғанда, бұны $200 сатып пайдасын тауып алады. Ал бұны өндірген бүкіл тауарға Қытай субсидия төлейді. Қалай төлейді? Мемлекеттің есебінен төлейді. Оны неге төлейді? Шетелден кіретін көліктерге, техникаға 100%, 200% алатын кедендік салықтан түскен табыс. Миллиард халықтың кедендік салықтарынан, тағы басқа миллиард халықтың жеке тірліктерінен түсетін барлық табыстан түскен мемлекеттік бюджеттің ақшасын осындай тауар экспорттаушылардың тауарына қосымша төлем ретінде төлейді. Сонда Қытайда мынаны өндірген адам бұны Қазақстанға алып кеп $5 сатса да, ол пайда тауып отыр. Неге? Мемлекет оның бүкіл шығындарын жауап береді.
мынаны Қорғастың шекарасына дейін немесе Алматыға дейін тасымалдап әкеп берген пойыз жолы компаниясына ол 100 миллион доллар тауар тасу туралы бір жылда 100 миллион доллар пойыз жол темір жол мекемесіне ақша төлесе, соның чегін алып барғаннан кейін Қытайдың арнайы мекемесі оған темір жол тасымалының ақшасын кері қайтарып береді. Мынаны кеденнен өткізген мекемеге кедендік салықты тапсырған ақшасын қайтарып берсе, оның 17-де 40%-ын, бұрынғы кездерде 12%-ын қайтарып береді. Қазір тіпті жоғарылатып қойды дейді. Енді осыдан кейін ол помидорын, алмасын барахолкада, Астанада ол тиынға сатса да, Қазақстанда өндірілген, қазақстандық парниктерде өндірілген помидордан, қиярдан ол бәленбай есе арзан болады. Ол босқа сатса да пайдасын мемлекеттен алып қойып отыр. Сол арқылы ол шетелдік тауар өндірушілерді тап-таза банкрот қылып, құртып, артынан бар бағаны нарықты. Қытай сол. Бұл Қытайдың бүкіл тарихтан бері айналасына жасайтын бір ғана саясаты бар: жұту, жою, құрту. Ол ешқашан бірге дамиық, бірге өсейік, бірге адам болып, сен жаңағы арбаның доңғалағын, оң доңғалағын сен өндір, мен арбаның күпшегін мен өндірейін, сөйтіп екеуміз бірігіп бір арба жасап шығайық дейтін идея Қытайда болмайды. Ол мына дүниеде не мен өмір сүрейін, не сен өмір сүр дейтін ғалым. Оның ұлттық танымы, нанымы, болмысы осылай қалыптасып қойған халық. Енді жаңағы әңгімемізге келеміз. Қытай бетіндегі қазақты әбден үркітіп, қорқытып, жаулап, міне ұлын құл, қызын күң қылып, еркегін міне түрмеге, ауыр жұмысқа, радиациялық жұмыстарға, ауыр химиялық, денсаулыққа зиянды жұмыстарға жегіп, отбасын ойрандап, балаларын ауыл-ауылға дейін құрылып кеткен балабақша дейтінді 24 сағат, тіпті бір айда бір алатын, 2 айда бір алатын балабақшаларға қамап, енді бүкіл қазақтың отбасылық жүйесін құртты олар. Қалай құртты? Анау Перғауынның заманында құлдың жекеменшік қатыны бар еді. Перғауынның заманында күңнің жекеменшік байы болады. Күндіз қанша жұмыс істесе де, түнде қаразенгі құл, қаразенгі қатынын құшақтап, иісіңнәй жұпараңқыған деп, азутысы ақсиып, жаңағы жататын. Бұл тарихтан бері құл иеленушінің өзі құл менен күңді үйлеп, одан жаңағы құлдың баласын өсіріп сөйтіп келді. Ол отбасы құндылығы бұзылмап еді. Мына құлдың қатынын тартып алып, ана құлға бермейді де. Міне, ал Қытай отбасыны құртты. Түк қылмысы жоқ, сап-сау қазақтың жап-жас қыз жігітін, еркегін Қытайдың ең шығысындағы бір зауытқа жұмысқа жібереді. Мәжбүрлі. Оны жұмыспен қамту деп айтады. Әйелін Қытайдың батысындағы бір зауытқа жұмысқа жібереді. Баласын жаңағы ауыл-ауыл, аудан-ауданда қаптаған қалың жетіп қана кетеді. Ол жерде ол 100% Қытайдың берген тамағын жеп, Қытайдың идеологиясымен өседі. Әке шешесіне мүлде жат. Жаңағы еркек ол зауыттың жұмыскері емес, ол қайтам деп қалаған үйіне қайта алмайды. Және оның айлығы сол жердегі мәлкілде пенсияға шығып кеткен шал қайтадан сол күзетші болып, қара жұмысшы болып жұмысқа тұрайын деген пенсияға шыққан шалдың айлығының 1/10 жетпейді, 10%. 10.000 юанға, 1,5 долларға мәлкілдеген шалды күзетшілікке жұмысқа ала алмайсың ол жерде. Айлық жоғары, еңбек күші азайды соңғы кезде Қытайда. Ал қазақтың тепсе темір үзетін атпал азаматын ол жерде небәрі 100-200 долларға жұмысқа жегеді. Құлдық жұмысқа. Жұмысынан түсіп кеп кеште жатақханада Қытай тілін үйренеді. Марксизм, ленизм, Мао Цзедун, Ши Цзиньпин идеясы деген бәлелерді үйренеді. Ол жерде арнайы мұғалім болады. Түнде сол бірнеше сағат ұйықтайды, таңертең тізіп алып, компартияны мақтаған өлеңін, интернационал әні анау-мынауды айтқызып алып, сосын тізген беті қайтадан жұмытын салады, қайтадан қайтып келіп, жаңа кеште Қытай тілін үйретеді, сөйтеді міне. Сол өмір ма? Еркіндегі жоқ. Бұл құл, мына заман, осы заман құл. Жаңағы әйел ол кетті, ол қаңғып ана жаққа кетті. Енді 7-8 бітірген баласын қайтеді, ішкі Қытайда оқыту дейтін бәлені шығарды.
Ол ана әке шешесіне жылына бір-ақ рет қайтады. Міне 15-16 жас, тіпті 14-15 жас кәдімгі көзқарас енді қалыптасып, енді адам болып жатқан кезінде алады да оны ішкі Қытайға жатаққа жібереді. Ол да әке шешесін жылында ұзаса бір-екі апта көрсе көрді, көрмесе жоқ. Жою деген сол ғой. Енді осы зұлым Қытай, осы жауыз Қытай енді менің Алтайым деген фильм арқылы Қазақстанда панда болып жымимақшы. Жоқшылықтан, жұмыссыздықтан, міне қоғамдағы әділетсіздіктен жақсы өмір сүрейін десе, қанша талпынса да, қанша тырбынса да, қанша жанталасса да жақсы өмір жоқ болғаннан кейін енді қазақтың жастары қайтеді. Ана қаптап келген қалың Қытайдың қызын қатындыққа алады. Ана қаптап келген қалың Қытайдың қырқылжыңына біздің үлбіреп тұрған өлжіген жас қыздарымыз тоқалдыққа тиеді. Ол Қытай тарихтан бері барған жерінде бір қатын алып жүре береді. Өзінің Қытай қатыны ол оның негізгі отбасы, мәңгі тастамайды. Одан жаңағы бұрын бір-ақ бала еді ғой, қазір 2-ге рұқсат берді. Соңғы кезде 3-ге рұқсат беріп қойды. Неге? Қытайда жастар азайып кетті. Мына жоспарлы туыт деген саясатын, бір-ақ бала туғызатын саясатын оның күшін жойып қойды. Енді міне, ол жаңа Қытай қатынан ол 3 баласын туғызды. Егер оның біреу шетелдің азаматтығын алып алса, кез келген Африканың азаматтығын алса да, ол баласын қалағанша туғызды. Енді Қазақстаннан бір-бір тоқалды алады. Қазақ басын тау құрып, тас құрып, бір өмір жұмыс істеп ала алмайтын квартираны Қытай жай сәнге қалтасынан бір уыс ақша шығарып сатып алады да, әлгі тоқалына мә мына үйде тұр дейді. Бірақ ол квартира ешқашан оның атында болмайды. Қытайдың атында болады. Ол тіркеген компанияның атында болады. Жаңағы бейшарағы сол Қытайменен жаңағы бір-екі бала туып, сосын жаңа тотиып отырады. Қытай ұрпағын көбейте береді. Ол баласын ертең жаңа жағдай жақсы болғаннан кейін сен оқытам, әйтем, бейтем дейді де, оны сатып алып, ол баласын жаңағы тағы да Қытай мүддесіне жұмыс істетіп отыра береді. Қысқасы Қытайдың ұпайы түгел. Қытайдың ұпайы түгел міне. Бұл енді зұлымдықтың көкесі болып тұр ғой. Енді былай қарап отырсаң, біз 16-17-тен бастап осы тақырыпты халықаралық деңгейде көтеріп, біріккен ұлттар деңгейінде көтеріп, Қытай геноцидін бүкіл дүние жүзіне әшкерледік, иә? Енді осы Қазақстанда, осы Қытайдың зұлымдығы Қазақстанда жалғасады деп, енді біз тағы зарлайтын болдық қой. Ояншы қазағым. Әзір мына Қытайды ақтайтын, жақтайтын, Қытайды дамыды ойбай мықты екен дейтін, Қытайға барып келетін, аяқ астына мына Алматы Астананың ортасында пойыз билет, ұшақ билет сатып алуға ақшасы жоқ кедей. Мына жалдамалы қаламкештер соңғы кезде бәрі Пекин, Шанхай, Гуанчжоу, Шэньчжэн, Чжухай, жаңағы анау Ханчжоу, Гуйлин, ойбай, Харбин көргіш болып кетіпті. Түк көрмеген, тегі жармаған, жоқшылықта өскен қазаққа жаңағындай жалдамалы сұмырайларға енді Қытайды мақта десе, сол ішкен жегенін ақтау үшін мақтайды екен. Мен 21-22 жасымнан сол жаңағы жердің бәрін көріп қойғаным. Міне қазір 50-демін ғой. Неге? Менің әкем ауқатты кісі болды. Ел 5 юан, яғни жаңағы бір қарын әрең шалапала тоятын ақшасы жетпей жүргенде біз уыстап жүрдік. Біз ол жерінің бәрін көрдік, біз пысқырмадық. Біз таңырқамадық. Біз Қытайыңнан жиіркендік. Әкем айтады. Мен ішкі Қытайға оқуға кеткенде. Қытайдың қызын ертіп келетін болсаң, үйде бір дәу, жігіт кезіміздің өзінде екі қолымызбен де көтер алмайтын бір дәу жуан қылыш тұрды. Қылыш дейін десең, бір түрлі өте жуан дәу. Әкем айтатын, аңататын берденкем бар, қақшекеңнен атамыз деп. Басыңды шауып тастаймыз деп. Өте қорқынышты, қысқасы Қытайдан қыз әкелу деген, былайша айтқанда қылмыс болды.
Оны біз ойлаған жоқпыз оны. Біз тіпті сол Қытайдың қызына жолайық, сол Қытайдың қызын мен жаңағы тіпті көңіл көтеріп романтика болайық дегенді де ойлауға батылымыз жеткен жоқ. Неге? Арыстандай ақырып айбатты әке тұрды. Ал ол Қытайыңның зұлымдығын, жауыздығын көріп қойды. Мына қазіргі мына сорлы Қазақстандық әнші, күйші, биші, блогер, слогер, қаламкеш, журналист, жазушы сымақ, ақын сымақ, есекбастар бар. Ойбай, Пекин, ойбай, Қытайдың пойызы сағатына 600 км. Ойбай, Шанхай, ой, Гуанчжу, Шэньчжэн, Ханчжу, Гуйлин, Хайнан, ойбай, Қайнанда қыс болмай деген декабрьде барса жап жасыл деп жазып өткенде біреу. Ай, сорлы сүбелек Құлғытанның тұқымдары, ай, тектерің жармаған сорлы, қолдарыңа қалам алып, 2 пост жазып, пышақтың қырындай бір мақала жазғанға жазушымын деп ақсүйексіліп тұрғандарыңмен арғы тектерің сорлы, нағыз Құлғытанның тұқым екендіктеріңді осыдан көрсеттіңдер ғой. Түк көрмеген жармағандықтарын көрді. Енді сол жармаған Құлғытанның тұқымдары табанның күсі 5 елі болған сол Құлғытан жарлы жақпайдың тегі жармаған сорлылардың сорлы тұқымдары Қытайды мақтап, Қытай дамып кетіпті. Ойбай, Қытай деген өсіп кетіпті, өркендеп кетіпті. Енді өстіп Қытаймен екі орта дамиды дейді. Атаңның басы дамиды. Қытай тек жұтып алады. Ол сені өркендетпейді. Ол сенің бүкіл байлығыңды алады, ол сенің бүкіл шикізатыңды алады. Ол сенің жаңағы ұлыңды, құл қызыңды көң қылады. Ол сен ассимиляция ұшыратып, ең соңында 100 жылдан кейін сен Қытай боласың. Мына Қытай дамып кетті дейтін сүмелектерге айтам. Ешкім Қытай артта қалды демейді. Бірақ сол дамыған аталмыш тауар өндіргіш, арзан тауар өндіргіш Қытайың, ол мына халықаралық нарықтық заңдарды бұзып, экономикалық тепе-теңдікті бұзады деп Американың өз, Еуропаның өз дабыл қағып жатқаны содан. Бірақ бір нәрсе естеріңізде болсыншы. Артта қалған сорлы Қытайдан сол дамыған бай, ауқатты, арам ниеті, асқынған қара ниеті қабынған Қытай әлде қайда қауіпті. Осыны да түсініңдер. Міне, қазақтар, менің Алтайым дейтін фильмді Қазақстанда жарнамалау басталғаннан кейін қасіреттен, қайғыдан ақырып, жүрегім қақ жарлардай болып, мына әдемі табиғатта дем алып жатып, мына тауда міне жұрт қатарлы дем алып жатып, сол дем алып жатқаныма қарамастан осы лекцияны сөйледім. Табиғат жақсы, өмір жақсы, міне өмір жақсы, керемет, демалыс. Мен де қаулайлым деп, оң қолтығыма бір сар тоқал, сол қолтығыма бір қара тоқал алып, екеуінің бетін кезек-кезек иіскеп жүрсем, рахаттанып, жігіттер ән айтайық, көңілді отырайық деп, міне, маған кім қой дейді. Мынау жер жаннатындай мынандай әдемі табиғатта жүріп, неменеге зар заман салып, ойбайлап, жылап, ойлан қазақ, оян қазақ деп жатырмын. Абай атам айтқан бір сөз бар ғой. Өзің үшін өмір сүрсең, өз үшін оттаған хайуаннан не парқың бар деп. Мен өзім үшін өмір сүрмеймін. Мен қазағым үшін өмір сүремін. Және осы аңқау, ақ еділ, даласы қандай кең болса, жүрегі сондай кең бейшара қазағым, мына Қытайдың зұлымдығын білмей, алданып, нанып, сеніп, арбалып, жұтылып, жоқ болып кетем екен деп уайымдаймын. Ойланшы қазағым. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы.